Суретің шықпай жатыр ма? Кетші, кедергі жасамашы. Жарайды енді, ашуланбашы. Саған бір нәрсе айтайыншы. Сен ең дарынды суретшісің. Сенің бір салған суретің керемет шығады. Да Винчи мен Пикассо да сен сияқты сурет салмаған шығар. Рахмет. Әпке, менің саған бір өтінішім бар. Ай, Мадияр, Мадияр, қусың ғой. Жарайды, өтінішіңді айт. Бірақ ескертемін, математикаңды сен үшін жасамаймын. Жоқ, а, математикамды ағам жасап қойды. Сен маған сурет салып берші. Қойшы, уақытым жоқ. Әпке, әпкетай, мен сен үшін бір апта еден жуып беремін. 2 апта? 2 апта тым көп қой. Өзің біл. Жарайды.